Қайырлы күн баршаңызға. Сіздермен осы ботинканың екінші бөлімін тоқып бастаймыз. Менің видеоларым ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Алдыңғы қатарда біз міне табанда обвязка жасап, одан бортигін жасадық. Одан кейін алдын и тілшегін тоқып қойдық. Ендігі екінші бөлімінде біз арқа жағын, арт жағын, бауын, обвязкасын, ботинканы толықтай аяқтайтын боламыз. Міне. Мен арт жағына басқа түсті жіп, осы ярнат джинспен, бірақ түсі басқаша, осыдан бастайтын боламын. Мынау тілшегін былай қарай ішке қарай қайырып қойсаңыздар, сонда тоқығанға мешать етпейтін болады. Ең бірінші, міне бағанағы ең соңғы соединительный жасаған петляға крючокты өткіземіз, жұмыс жібімізді тартып шығарамыз. Бір воздушный петля көтереміз. Қысқа жіпті тартып бірге тоқитын боламыз. Енді тура осы жерге бір столбик без накида біріншісі болып саналады. Бұл бізде артқы жағының бірінші қатары. Мына жерге дейін айналдыра 42 столбик без накида тоқылу керек. Бұл жақты да біз артқы жағында, міне, екі петлялар тұр ғой, осының біреуінен ғана алып тоқимыз. Міне 2, 3, 4, бір ғана петлядан 5, 6. Осылайынан аяғына дейін, мына жерге дейін 42 столбик без накида тоқуымыз керек. Міне мына жіпті тоқыманың арасына бірге тоқып кететін боламыз. Міне қараңыздар, мына жерде 2 петля, тура бағана мына жағын тоқыдық қой біз бір ғана петлядан. Міне мынау тұр бортик болып. Осындай қылып бұл жағында да қалдыруымыз керек. Міне ең соңғысын мына жақтағы соединительныйға тоқитын боламыз. 42 петля. Бұл бізде бірінші қатар. Екінші қатарға өту үшін бір воздушный петля көтереміз, жұмысты кері айналдырып, бірінші петляға прибавка жасаймыз. 1, 2, бір петляға екеу тоқимыз. Ары қарай әр петляға біреуден 40 столбик без накида тоқылып шығу керек. Мына жақ бетіне дейін. Прибавкадан кейін 1, 2, 3, 4, 5, 40. Ең соңғы петляға мына жерге прибавка жасаймыз. 1, бір петляға екеу. 2. Келесі қатарға өту үшін бір воздушный петля, жұмысымызды кері айналдырамыз. Бұл бізде үшінші қатар. Бірінші петляға прибавка жасаймыз, міне мына жерге. 1, 2. Ары қарай 42 столбик без накида. 2, 3, 4, мына жағына дейін. 40, 41, 42. Ең соңғы петляға міне 2 прибавка, бір петляға екеу тоқимыз. Прибавка жасадық. Үшінші қатарды аяқтадық. Төртінші қатар бір воздушный петля көтереміз, жұмысты кері айналдырып, бірінші петляға 2 прибавка жасаймыз. Біреу, екеу. Ары қарай мына жерге дейін бізде 44 столбик без накида болу керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
44 болу керек мына жағына дейін. 41, 42, 43, 44. Міне соңғы петляға 2 столбик без накида тоқимыз бір петляға. 1, 2 прибавка бұл. 4-ші қатар бітірдік. 5-ші қатарға 1 воздушный петля. Прибавка жасаймыз 1-ші петляға. 1, 2. Ары қарай 46 столбик без накида тоқуымыз керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 45, 46. Ең соңғы петляға прибавка 1, 2. 1 воздушный көтереміз. Қайтадан жұмысымыз кері айналдырып, 1-ші петляға прибавка жасаймыз. 1, 2. Ары қарай әр петляға біреуден 48 столбик без накида тоқимыз. Мына жақ бетіне дейін. Қырық жеті, 48. Соңғы петляға прибавка 1, 2. Бұл бізде 6-ші қатар. Енді 1 воздушный көтереміз, жұмысымызды кері айналдырамыз. Міне 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-ші қатар аяқталды. 7-ші қатардан бастап біз прибавка жасамаймыз. 1 воздушный көтердік. 1-ші петлядан бастап 1, 2, 22 столбик без накида тоқимыз. Мына жерінде бізде қысқарту болады өкше жағында. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 столбик без накида тоқыдық. Енді убавка жасаймыз. Міне 1-ші петляға кіргіздік, жібімізді алып шықтық, тоқымаймыз. 2-ші петляға кіреміз, жұмыс жібімізді алып шығып, міне крючокта 3 петля, үшеуін бірден тоқимыз. 1-ші убавка. Қайтадан 1, 2, 3, 4 столбик без накида. Қайтадан убавка жасаймыз. Міне 1, 2. Крючокта 3 петля, үшеуін бірден тоқимыз. Ары қарай мына жақ бетіне дейін 22 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 7-ші қатарда аяқтадық. 8-ші қатардан бастап біз убавка жасаймыз, қысқартулар. 1 воздушный петля көтеріп, жұмысымызды кері айналдырамыз. Бірден қысқарту жасаймыз. Міне 1, 2. Крючокта 3 петля, үшеуін бірден тоқимыз. Енді 2 воздушный бау өткізетін несін тоқимыз. Мынандай отверстиясын. 2 воздушный алдық. 2 воздушныйдан кейін мына жақта 2 петля қалдырамыз. Міне 1, 2. Ары қарай столбик без накида. 42 столбик без накида тоқып шығамыз мына жақ бетіне дейін. 1, 2, 3, 4, 41,
42. 2 воздушный, 1, 2. Мына жерден 1, 2 тастаймыз. Мынаны қалған екеуді убавка жасаймыз. Міне, біреуін осылай іліп алдық. Екіншісін. Міне, крючокта 3 петля, үшеуін бірден тоқимыз. Міне, 8-ші қатар аяқталды. 9-ші қатар 1 воздушная петля. Қайтадан бізде убавка болады. Біріншісі қысқарту. Мына жерден аламыз бірінші петлядан. Екіншісін мынау бау өткізетін жаңа 2 воздушный жасадық қой, соның ішінен осылайынан аламыз. Міне, қысқарту жасалды. Ары қарай 19 столбик без накида тоқуымыз керек. Мына жерде жаңа біз 2 воздушный алған үшін тағы да біреу осы жерден, міне, 1 петля осы жерден алдым. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Мына жерінде тағы да қысқарту жасаймыз өкше жағында. 1, келесі 2. 1 қысқарту жасалынды. 2 столбик без накида тоқимын. 1, 2. Екінші қысқарту жасаймын. 1, 2. Міне, крючокта 3 петля, үшеуін бірден тоқимын. Енді мына жағына 19 столбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Міне, мынау 2 воздушныйдың біреуіне былайынан аламын, ішінен емес. 19. Енді қысқартатынды біреуін ішінен аламын. Міне, 1, 2 қысқарту. Бұл бізде 9-ші қатар. 10-ші қатарға өту үшін 1 воздушный петля. Қайтадан қысқарту жасаймыз. Міне, 1, 2. Үшеуін бірдей қысқартамыз. Ары қарай 40 столбик без накида тоқимыз. Келесі қысқартуға дейін. 1, 2, 3, 40 столбик без накида тоқыдым. Енді соңғы екеуін қысқарту жасаймын. 1. Бұл бізде 10-ші қатар аяқталды. 11-ші қатар 1 воздушный петля көтеремін. Жұмысымызды кері айналдырып, қысқарту жасаймыз бірінші. 1, 2. Одан кейін 2 воздушный. Екінші бау тағатын тесігін жасаймыз. 2 петля қалдырып, үшіншісіне столбик без накида. Келесі осы неге дейін, мынандай отверстияға дейін 34 столбик без накида тоқып шығамыз. 1, 2, 3, 4, 34 тоқыдым. 2 воздушный. 1, 2 қалдырамын. 1, 2 қалдырып, соңғы екеуін міне қысқарту жасаймын. 11-ші қатар аяқталды. 12-ші қатар 1 воздушный. Убавка жасаймын. 1, екіншісін ішінен аламын. Ары қарай әр петляға біреуден 36 столбик без накида мына жаққа дейін, келесі қысқартуға дейін тоқимын. 2 воздушныйдың біреуін убавка жасадық, екіншісін осылайынан іліп алам. 1, 2, 3, 4, 5, мына жаққа дейін 36 столбик без накида тоқуымыз керек. 35, 36-шы мына жерден алам. Қалған екеуін мынаяқтан қысқарту жасаймын. 1 воздушная петля. 13-ші қатар 1 воздушная петля. Убавка. Воздушная петля алдым. Енді қысқарту жасаймын. Одан кейін 34, келесі қысқартқанға дейін 34 столбик без накида тоқу керек.
үшеу, төртеу, бесеу. 34 тоқыдым. Ең соңғы екеуін қысқарту жасаймын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13-ші қатарымыз бұл. Енді 14-ші қатар. Бір воздушный жасаймыз. Қысқарту жасаймыз. Бірінші 1, 2. Одан кейін 2 воздушный, үшінші тесікті жасаймыз. 2 петля қалдырамыз үшіншісіне. 1. Бұл жерде бізде 28 столбик без накида, келесі мынандай неге дейін, тесікке дейін. 1, 2, 3, 27, 28, 2 воздушный, 1, 2 қалдырамын, ең соңғы екеуін бірден қысқарту жасаймын. Келесі қатар 1 воздушный петля, қысқарту жасаймын бірден, 1, 2. Ары қарай әр петляға біреуден столбик без накида 30 болу керек. 1, 2, 3, 4. Келесі мына жақ бетіндегі қысқартуға дейін 30 столбик без накида тоқимыз. 29, 30. Соңғы екеуін убавка жасаймыз. 16-ші қатар 1 воздушный петля, қысқарту жасаймыз бірден, 1, 2. Келесі қысқартуға дейін бізде 28 столбик без накида тоқылады. 2, 3, 4. 27, 28. Қалған екеуін қысқарту жасаймыз. Бұл бізде 16-ші қатар, 17-ші қатар 1 воздушный көтереміз. Бұл жерде енді қысқарту жасамаймыз. 1 столбик без накида тоқимыз біріншісіне. Одан кейін 2 воздушный петля, 1, 2 қалдырамыз, 1, 2. Үшіншісіне столбик без накида. Келесі мына жағына дейін бізде болу керек 24 столбик без накида. 1, 2, 3, 22, 23, 24. 2 воздушный, 2 қалдырамыз, соңғысына 1 столбик без накида. Убавка жасалынбайды. 18-ші қатар 1 воздушный көтереміз, жұмысымыз кері айналдырып, ешқандай убавкасыз, қысқартусыз 1, мына жерге 2 тоқимыз, 3, 30, мына жағына дейін 30 столбик болу керек без накида. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Мына жерге 2 тоқимыз, 28, 29 и ең соңғы 30. Тағы да 1 воздушный, ең соңғы қатар 19-ші қатар, ешқандай өзгеріссіз әр петляға біреуден 30 столбик без накида тоқимыз. Ең соңғы қатар. Ең соңғы петлялар 29, 30. 1 воздушный көтеріп, жібімізді сәл тартыңқырап қиып тастаймыз. Артқы жағы тоқылды. Мына жіпті жасырып тастаймыз. Тоқыманың арасына 1, 2, 3, 4 отверстие жасалды баулыққа. Енді мынау несін тоқимыз? Обвязкасын. Өкше жағынан кез келген жерінен бағана қалдырып кеткен о 1 петля бар ғой, соған жібімізді өткіземіз осылайнан. 1 воздушный жасап, енді ары қарай әр петляға соединительный жасап шығамыз міне. Біреуден
өткіземіз. Жіпті тартып шығарып, мына жақтан бірден өткізіп жібереміз. Осылайынан айналдыра мына жағын бетіне дейін осылай соединительный жасап келеміз. Міне аяқтадым, мына екеуі де сыртта тұр. Осыны ішке қарай жасырамыз. Мына жаққа қарай жасырып тастаймыз оларды қазір. Мына жіпті жасырамыз. Енді бізде бау қалды. Бауын тоқып көрсетемін. Мен бауын осы оранжевыйдан тоқимын. 160 воздушный петля көтереміз. 170 қылсаңыздар да болады. Мен 160 қылып алдым бірінші бауымды. Сол себептен 160 қылам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Осылайынан 160. Міне 160 воздушный петля алдым. Қатты тартып, қатты босатудың қажеті жоқ. Емін-еркін тоқисыздар осылайынан. Бір воздушный көтеріп, мынаны былай қарай бұрсаңыздар, арт жағында тағы да петлялар тұр міне, өзінше бөлек. Енді осыдан крючокты өткізіп, жұмыс жібіңізді тартып шығарып, соединительный жасаймыз. Бір аяқа. Соединительный столбик без накида тоқсаңыздар да болады, бірақ мынау соединительный мен қатты жуан да жіңішке де болмай әдемі болып шығады. Осылайынан аяғына дейін жасап шығамыз. Өткіздіңіз, мына жақтан жұмыс жіп шығарып, мына жақтан бірден өткізіп жібересіз. Осылай болып шығады. Не осымен менің ботинкам тоқылып аяқталды. Осындай табанға. Мен осы ботинканы ярнард джинспен тоқыдым ғой, енді келесіде тура осындай подошваға, осындай ботинкалардың, кедылардың басқа да түрлерін тоқып көремін. Ол кезде мен уже иран жібін қолданатын боламын. Менің видеоларым ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.